Hello, my YouTube friends, how are you? I hope all of you are good. Сәлем мен YouTube достарым, қалдарыңыз қалай? Сонымен бүгін үшінші сабағымызды бастайық. Бұл сабақта біз G, I, U, O әріптерімен танысып, олардың сөздерде қалай оқылатыны туралы оқитын боламыз. Біріншісі бастайық. G, I, U, O. Сөздерде көбіне G деп оқылады. G әрпі G деп оқылады. G деп оқылатын да кездері бар, бірақ оған тоқталамыз. Бірақ әзірге G деп оқып тұрайық. I, E, U, U, O, O. A dog, a dog, a pig, a gun, a cup, sonimen. A dog diyenizde ne ekan? It, ya? A pig diyen şoşka. A gun diyen мылтык. Экап деген чашка, я. Так, кесі. Нан оқиып. A dog and a pig. A cup and a cap. A bat, a dog and a pig. A gun and a cup. A hat and a hen. A gun and a cup and a hat. One gun, one dog, and one rat. Тағы бір рет қайталайық. A dog and a pig, a cup and a cap, a bat, a dog and a pig, a gun and a cup, a hat and a hen, a gun, a cup and a hat, one gun, one dog, and one rat. Көріп тұрғаныңыздардай, мына жерде D әрпі D деп оқылып жатыр, O әрпі O, G әрпі G деп оқылып жатыр. I әрпі I, U әрпі A деп оқылып жатыр. Бұл жерде жабық буындарды A деп оқылады екен. Буквы и звуки. O, I, G, A, F, I, мына жерде мынау С деп оқылады, бірақ С екі тістің ортасына тілімізден ұшын қойып айтамыз, е? Тілімізден ұшын қойып, жіберіп айтамыз. Мысалы, қайталап жіберекші. Ф. Ф. Three. Three. A dog. A dog. A pig. A pig. A cup. A cup. A gun, a gun, a gun, sorry, one, one. Енді осы сөздерді дәптеріңізге жазып алыңыздар. Алдында 8 сөз болған еді. Міне бүгін тағы 6 сөз қосылды. 14 сөз болады. Тапсырмаларды орындайық. Назовите по-английски картинки на странице 7 дейді. 7-ші беттегі суреттерді атайық. A dog. A pig, a gun, a cup. Прочитайте текст на странице 8. Сегізінші беттегі мәтінді оқиық. A dog and a pig, a cup and a cap, a bat, a dog and a pig, a gun and a cup, a hat and a hen, a gun, a cup and a hat, one gun, one gun, one dog, and one rat. Прочитайте и переведите. Оқып аударыңыздар. A pig, шошқа. A dog, it. A cup, чашка. A gun, ружье. A dog, it.
and a pig. Yeah, audarmasını ayırt ayırınca. A cat and a rat. Koşka i kırısı. I see a pig and a hen. A dog and a gun. A cat and a hat. Şimdi kelisi, переведите на английский язык. Свинья, a pig, собака, a dog, a gun, a cup. Собака и свинья. A dog and a pig. Кошка и крыса. A cat and a rat. Я вижу. I see. A pig and a hen. Собаку и ружье. A dog and a gun. Кот, кота и шляпу. A cat and a hat. Запомните. I see. Я вижу. I see. I see. Не готовим списал. I see. Yeah. Не у. A hat. Yes, you're right. What is it? A dog and a gun. I see a cat. I see a hen. I see a pig. Тағы бір рет қайталап жүрейік. What do you see on this picture? I see a pig and a hen, a gun and a dog. I see a cat. I see a hat. Сіздерге тапсырма. Осы алты сөзді жазып аламыз. Онымен қоса мына сөзді жазып алсаңыздар болады. Және осы кітапты тағы бір рет оқып шығыңыздар. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге жазсаңыздар болады. Сәттілік сіздерге. Good luck.